Қазақстан мысына 85 жыл. 1928 жылы 19 қазанда мыс балқытушылар Қарсақпай металлургия зауытында ең алғашқы қара мысты алып, отандық мыс индустриясының іргетасын қалады. Смотря в историю, мы понимаем. Тарихқа көз жүгіртсек, ардагерлеріміздің батырлық іс істегенін түсінеміз. Ол кезде жобалау институтыда сынақтан өткен технологияларда болған жоқ. Соған қарамастан өте қысқа мерзімде мыс зауыты іске қосылды. Даму қарқыны жоғары, технологиялары қарыштаған бүгінгі заманда бұл нағыз рекордқа айналар еді. Я думаю, был рекорд. Бүгінгі таңда зауыттың негізгі қызметі сұр шойыннан құйма құю болып табылады. Жыл сайын Қазақмыс корпорациясының қажеттіліктеріне арнап 350 тонна шойын құйма құйылады. Зауыт Қазақмыс құрамындағы кең балқыту кәсіпорындарына арналған қосалқы бөлшектердің 80-ге жуық түрін жасап шығарады. На заводе трудится более 250 человек. Зауытта 250-ден астам адам еңбек етеді. 1975 жылы мыс балқыту зауыты жабылғаннан кейін біз толықтай металлургиялық қондырғыларға ауыстық. Қазір біз жезқазған Түстімет өндірістік бірлестігінің сұранысы бойынша өнім шығарамыз. Бүгінгі таңда кәсіпорын Қарағанды облысындағы Қарсақпай атты шағын елді мекен халқын жұмыспен ғана емес, сумен де, отынмен де, көмірмен және электр энергиясымен қамтамасыз етіп отыр.